Байқасаңыз, әлемдегі миллиардерлердің көбі онлайн сауданың төңірегінде жүргендер. Мәселен, былтырғана америкалық Amazon компаниясының негізін қалаған Джефф Безос тарихтағы ең бай адам атанды. Оның байлығы 105 миллиард долларға бағаланып отыр. Қытайлық миллиардер Джек Маше, ол да әйгілі Alibaba интернет дүкенінің арқасында ең бақуатты адамдардың тізімінде. Қарамағында 11 миллион жұмысшысы, 37 миллиард долларға тең байлығы бар. Қысқасы, қазір әлемде интернет саудасына арналған платформа құрып байыған 12 мыңнан астам кәсіпкер бар. Электрондық коммерция жаһан бойынша жылдам дамып келеді. Өткен жылы 2 миллиард адам онлайн дүкен қызметін пайдаланған. Мұның ішінде қазақстандықтардың да үлесі бар. Әрине, аса көп емес, десе де осы заманғы сауда саттық қызметін бізде 2 миллион 300 мыңдай адам тұрақты түрде пайдаланатын көрінеді. Біздің нарықта 1700-ден астам интернет дүкен жұмыс істейді. Электронды сауда айналымында 270 миллиард теңге жүр. Отандастарымыз онлайн тапсырыстың тиімділігін бірте-бірте ұғынып келеді. Расында интернет дүкендер тұтынушы үшін өте тиімді. Біріншіден ұнаған тауарды виртуалды дүкеннен үйде отырып-ақ сатып алуға болады. Түрлі супермаркеттерге, сауда орталықтарына барудың, уақыт пен күш жұмсаудың қажеті жоқ. Екіншіден сатып алған затты үйге немесе алуға ыңғайлы мекенжайға жеткізіп салу қызметі де бар. Үшінші тиімді тұсы, баға базардағыдан екі есе арзан. Дегенмен алаяқтарға алданып қалып жатқандар да бар. Интернет саудасының игілігі мен шикілігі туралы Шынар Асанқызы айтып берсін. Кешкі сағат 8 ұлпанның жұмыс уақыты аяқталды. Енді дәмханаға кіріп өзіне мерекелік кешке кетін көйлек іздеуіне болады. Иә, қате істеген жоқсыз дүкеннен емес, дәмханадан іздемекші. Бір жақсы, мұнда қаптаған халық та қалың кезекте жоқ. Бірақ сән әлемінің ең соңғы үлгілері саусағының астында. Мұны интернет шопинг дейді. Өзіңізге керекті заттарды таңдайсыз. Мысалға, көйлек керек болсын, сосын керекті размерлерді таңдайсыз. Және де тағы да бір тиімді жағы, бұл интернет арқылы сізге курьермен курьер әкеліп тастайды өзіңізге керекті мекен жайға. Ұлпан қазір киімнен бастап техника, косметика, тіпті азық-түлікке дейін онлайн тапсырыс беретін болды. Өйткені бір рет салыстырған бар, дүкенде бағасы және де интернеттегі бағасымен салыстырсам, ол екі есе арзанырақ болып келеді. Себебі мынау, тауар дүкенге көптеген делдал арқылы жетеді. Сәйкесінше баға да әр қолдан өткен сайын қымбаттайды. Ал интернет арқылы тапсырыс берсеңіз, тауар тікелей қойманың өзінен жеткізіледі де, үстеме баға тек жеткізу қызметіне ғана қосылады. Нарықта 1700-ден астам интернет дүкендер жұмыс жасайды. Және де сатып алушылардың саны 2017 жылмен салыстырғанда шамамен екі есеге өсіп, 2,3 миллион адамды құрады. Өткен жыл қазақстандықтарға әлемнің түкпір-түкпірінен 18 миллионнан астам интернет сәлемдеме келіп жетті. Оларды қабылдап алу, сақтау және иелеріне жеткізіп беру жұмыстары дәл осы орталықта жүзеге асады. Мұндағы қызметкерлер күн сайын кем дегенде 47 мың шетелдік интернет сәлемдемені қабылдап алады екен. Дәл қазір орталықта 50-ден астам интернет дүкенінің тауарлары сақталған. Айтыңызшы, қазақстандықтар жалпы қай елдерден интернет тапсырыс жасайды? Бізде көп елден тапсырыс келеді. Олардың көбісі Қытай елінен, Ұлыбритания және Ресей елдерінен. Ал тапсырыстың ең көп түрі ол киім, парфюмерия, шағын тұрмыстық техникалар. Ал ғаламтор арқылы ең көп сауда жасайтын алматылықтар екен. Өйткені интернет дүкендер мен қоймалардың көбі осында орналасқан және Қытаймен шекаралас жатуы да әсер етсе керек. Қазір Қарғос шекара маңында бастығы халықаралық орталығында біз Бонд склад ашайын деп отырмыз. Ол жерден біздің Қытайдағы онлайн компаниялар, бұрын егер олар Қытай поштасы арқылы ғана жіберетін болса, қазір Қазпоштаның көмегімен тікелей Орталық Азия және Еуропа елдеріне жібере алады. Бұл не береді оларға? Біріншіден мерзімдер қысқарады. Авиа бойынша 4-5 күнге дейін, жердегі автотранспорт бойынша шамада 7-10-12 күнге дейін. Егер бұрынғын алып қарайтын болса, бұл мерзім екі еседей үлкен тұғын. 2020 жылға қарай Қытайдан Ресейге жылына 576 миллион, Еуропаға 250 миллион, ал Еуропадан Қытайға 800 миллион сәлемдеме жіберілетін болады. Бұл тапсырысты теңіз жолымен жеткізу тым ұзақ уақытты алады. Ұшақпен қымбатқа түседі. Ал Қазақстан арқылы өтетін темір жол ең қысқа әрі ең тиімдісі болып тұр. Біздің мемлекет арқылы жаңағы Қытайдан, Еуропадан транзит келеді ол тауарлар. Өйткені біздің мемлекеттің жаңағы географиялық орналасуы өте тиімді болып табылады бұл мемлекеттерге. Ол әрине біздің салықтық түсімдерге болсын, мемлекеттік жаңағы бюджетке түсетін салықтық түсімдер болсын, оған өте үлкен әсер етеді.
Соңғырылдары онлайн сауда дамығалы алаяқтықтың да жаңа түрі пайда болыпты. Мәселен, былтырған алматылық тұрғын интернет арқылы 300 мың тенгенің ұялы телефонына тапсырыс беріп, орнына бағасы 300 тенге де болмайтын екі кесек кірсабын алғаны бар. Тіпті шегара асып келетін интернет тапсырыстарының арасынан кейде кәдімгі тас, кірпіш сынықтары шығатын кезде болады екен. Бұл жағдай елордалық Изаураның да басынан өтті. Алдын ала 100% төлемін жасап тапсырыс берген киімін көріп, өз көзіне өз сенбей отыр. Маған мына жемпір қатты ұнады. Және де мен өзіме осы жемпірді заказ бердім. Сөйтсем, бұлар маған мінекей кішкентай баланың жемпірін жіберген, бірақ мен оларға қатты ренжідім. Заң бойынша мұндай тауарды 14 күн ішінде қайтарып жіберуге болады, бірақ кейде қорапта көрсетілген мекенжай жалған болып шығады. Сондықтан Қазпошта интернет саудамен айналысатын компаниялардың тізімін дайындап жатыр және тауарды қабылдап алудың да тиімді жүйесіне көшті. Товар келіп, сізге біздің пошта жұмыскері қолыңызға береді. Сіз оны ашасыз, көресіз, керек болса өлшейсіз, сапасын қарайсыз, ұнайды, ұнамайды. Содан кейін ғана ақшасын төлейсіз. Ол сатып алушыларға өте ыңғайлы, және сатушыларға да ыңғайлы. Алаяқтықтың алдын алу үшін. Ал осыдан 2 жыл бұрын Айбек бастаған бір топ кәсіпкер тұтынушы мүддесін бірінші орынға қоятын мобильді қосымша ойлап тапты. Отандық электрондық сауда нарығында GoSauda атты онлайн алаңын іске қосты. Мұнда тек сатушылардың ғана емес, сатып алушылардың да өтінімі қабылданады. GoSauda арқылы қазір автокөлік, жылжымайтын мүлік, азық-түлік, тіпті соғымға да тапсырыс беретіндер бар екен. GoSauda алаңының ерекшелігі ол, бірінші, ол отандығын. Оны қуана айта аламыз. Екіншіден, бұл ең алғашқы мобильдік қосымша қазақ тілінде және де латын тілінде жазылған. Үшіншіден, ТМД мемлекеттерінің қамтитын және де ТМД мемлекеттердің бір-бірімен байланыстыратын, тікелей байланыстыратын сауда алаңы болып тұр. Сатам деген затыңызды сол жаққа сата аласыз, сатып алам деген затыңызды сол жақтан сатып ала аласыз. Онлайн сауда жаңа трендтердің бірі. Ауқымының күн санап артуы соның дәлелі. Мәселен, қазір әуе теміржол билеттерінің 99% онлайн сатылады. Ал болашақта базар атаулының барлығы онлайн режимге көшеді деген де болжам бар. Шынар Асанқызы, Мақсат Тастембеков, Апта.